Саламатсыздар ма, құрметті біздің семинарға қатысушылар. Бүгін 25 маусым 2026 жыл біз кезекті вебинарын өткіземіз. Вебинарымыз Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің қолдауымен білім мен ғылыми зерттеулердің қолжетімділігін арттыру бағытында жүргізіледі. Бүгін семинарымыздың тақырыбы Түркістан облысы жағдайында тұқым шаруашылығының жан-күйі мен оның дамытудың келешегі. Яғни осы тұқым шаруашылығында қандай өзекті мәселелер бар, оның шешу жолдары туралы бізге бүгін спикер, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, профессор Досымбек Сыдық Алмахамбетұлы сіздерге баяндама жасайды. Мен осы семинардың сарапшысы болып тұрмын. Ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты Жұмабай Шерахметович. Енді сөзді осы тақырып бойынша жан-жақты баяндап беруге біздің спикерімізге сөзді берсек. Рахмет шака. Құрметті ауыл шаруашылығы мамандары, құрметті бауырлар. Мынау жалпы әр мемлекеттің азық-түлік қауіпсіздігі деген үлкен мәселе бар. Экономикалық тәуелсіздік, азық-түлікке тәуелсіздік, саяси тәуелсіздік. Осының ішіндегі ең өзекті мәселе дүние жүзіндегі Біріккен ұлттар ұйымында бұл азық-түлік қауіпсіздігі. Дүние жүзі халқы болсын, әр мемлекеттің болсын, әр халықтың болсын, азық-түлік қауіпсіздігі. Осы мәселе қазіргі кезде, соңғы кездерде бұрында өзекті болатын, бұл өзектілігі жылдан жылға артып келе жатқан мәселе. Себебі жер бетіне халықтың саны өсіп келе жатыр. Өздеріңіз оны жақсы білесіздер. Содан кейін ең бастысы соңғы жылдары мына жаһандық климаттың өзгеруі, ауа райының өзгеруі, құрғақшылық жылдардың қайталауы. Былтырғы жылы өздеріңіз куә болдыңыздар. Біздің осы Түркістан облысында 7 айдан астам уақыт жауын түскен жоқ. Өте құрғақшылық жыл болды. Ал енді осындай жағдайда біз қалайда халқымызды, ұрпағымызды азық-түлікпен қамтамасыз етуіміз керек. Бұл оңай шаруа емес, жігіттер. Ең қиын мәселе осы дүние жүзінде. Біріккен ұлттар ұйымында міне 4 проблема. Дүниежүзі халқын азық-түлікпен қамтамасыз ету. Екіншісі, барлық жүйені автоматтандыру, механикаландыру. Үшіншісі, жаңағы энергетикалық проблема. Төртінші проблема, қазіргі кезде өздеріңіз жақсы біліп отырсыздар, ол экологиялық проблема. Мына жаһандық күннің жылынуымен экологиялық проблема жылдан жылға артып келе жатыр. Бірақ мына 3 проблема түптеп келгенде сол бірінші проблеманың шешу үшін жұмыс жасайды. Ал енді мен өзіміздің Түркістан облысы жағдайына келейін. Сіздер өздеріңіз жақсы білесіздер, Түркістан облысы егіншілік жүйесі дамыған облыс Қазақстандағы. Соның ішінде байқап отырсаңыздар, біздің облыста әсіресе мен егіс көлемінің кішкене структурасын көрсете кетейін сіздерге. Міне, негізгі мақсат облыстың тұқым өндіруші агроқұрылымдарында түпнұсқалы, элиталы және жоғары репродукциялы тұқым өндіру жүйесін қалыптастырып, тұқым өндірудің ғылыми негізделген тізбесін жасақтау керек. Осы жүйе бұзылды толық. Әзір соны айтуға болады. Ұялсақ та, ұялмасақ та осы жүйені бұзып алдық. Түпнұсқалы элиталы репродуктив тұқымдардың жеткілікті көлемде өндіру және ауыл шаруашылығындағы тауар өндірушілердің қажеттілігін қамтамасыз ету. Бұл жүйені де қазір мен айтып кетемін. Мұны қамтамасыз ете алмай отырмыз деп айтуға болады. Тұқым өндіру тізбесін жасақтап, элиталы тұқым өндіру жүйесін қайтадан бұрын промышленное семеноводство дейтін болатын кеңес дәуірінде. Барлық шаруашылықтарда өзі жүйелі бірінші тұқым өндіретін ғылыми мекемелер
Ол жерде жаңағы супер элитаға шейін тұқым өндіретін, содан кейін элита шаруашылықтары болатын. Элита шаруашылықтарында біздер элита тұқымын өндіретінбіз. Ол Совет үкіметінің кезінде біздің облыста 7 сондай үлкен элита тұқым шаруашылығы болатын. Содан кейін 30-ға жақын арнайы тұқым өндіретін шаруашылық болатын. Әзір осының бәрі жоқ. Міндеті элиталы тұқым өндірудің әлсіз жақтарын анықтап, мемлекеттік қолдау арқылы осы бағытты дамыту. Мемлекет тарапынан қолдамаса, бұл бағыт шын мәнінде әзір бәрі тастап қойды. Жоспарлаған егіс көлемінде элиталы тұқым көлемін анықтау. Тұқым шаруашылығын аймағын мамандандыру және өндіруді қалыптастыру, тұқымды өндіруді. Келесі слайд. Оңтүстікте қараңыздар, дәнді дақылдардың жалпы егіс көлемі. Осы 26 жылы мен мынау данныйды 917,4 мың гектарға жалпы облыс көлемінде егілді деген осындай ақпарат бар менде. Соның ішінде, мысал үшін, бидайдың егіс көлемі қарап отырсыздар 26 жылы 220 мың гектар. Ал енді оның ішінде ең көп егілетін мақсары дақылы биылғы жылы 85 мың гектар дейді. Солай шығар енді Сейітжан. Әзір мен енді мынау ертеректегі данны еді алғаным. Соны кейін барып біздерде әсіресе мал азықтық дақылдары. Біз жоңышқаны дақыл есебінде ұмытыңқырап кеттік ағайындар. Жоңышқа кеңес дәуірінде 450-460 мың гектарға егілген. Қазіргі кезде жалпы жоңышқалықтың егіс көлемі 178-190 мың гектардан аспайды. Бұлайша айтқанда 2 еседен арта төмендеп кетті. Мал шаруашылығын қалай дамытамыз, олай оны азық-түлікпен қалай, мал азықтығымен қалай қамтамасыз етеміз, егер біз жоңышқа дақылын, мал азықтық дақылдарын жолға қоймасақ. Келесі слайд. Ал енді тұқым шаруашылығының материалдық техниканың басының әлсіздігі. Басқаны қойғанда біздің ғылыми зерттеу үстіндегі ең жаңа техникамыз осыдан 15 жыл бұрынғы трактор. Қағанын айтпай-ақ қойыңыз. Мен Қарабауда білетінім, мен студент кезде, мен әзір 76-ға келдім ағайын. Студент кезде тұрған тұқым тазалағыш техника Қарабау тұқым шаруашылығында осы күнге шейін жамайтын жері қалмады, бірақ жігіттер амалдап жамап істетіп отыр. Так, тозу бәрі. Моральный де тозды, физически де тозды. Бұлайша айтқанда жардың басынан апарып кейбір техниканы сайға қарай думалатып жіберген келеді. 2 сағат жұмыс істейді, 2 күн жөндейді. Осындай жағдайға жеттік. Репродукциялы тұқым сатып алуға тиісті қаражаттың жеткіліксіз. Қай жақта да фермерде қаражат жоқ. Ол өте қиын жағдай. О қаражат қайдан болсын, егер біз барлығын ғылыми негізде жүргізіп, техниканы обновить етпесек, өнімділікті қалыпқа келтірмесек, егер таза тұқым ексек, 15-30%-ға шейін өнімділікті арттырамыз. Ең бастысы дәннің, тұқымның сапасын арттырамыз. Ал енді ғалымдар, мен нағып жүрмін осы күнге шейін. Жастар келмейді әзір. Ғылымға келмейді. Келгендері біраз шыдайды да, мұның өте ауыр жұмыс екенін көреді. Ғылым деген, мен өзім басқа емес, бұл күндіз түні тынымсыз еңбек ататын адам ғана ғылымға келеді. Мен өз басым солай адаммын. Осы мен жүрмін әлі. Шашым ағарып, ол түсіп ада болатындай жағдайға келді. Себебі жастар мұны көтерілмейді мұндай жауапкершілікті. Қазір жетіспеушілігі. Мен білем, бір мысал. Антонина Григорьевна дейтін кісі болды Қарабауда. Сол кісі бірақ жұмысқа қабылдаған, институт бітіргенде Қарабаудаға тұқымшы болып қабылданған, семеновод агроном. Сол кісіні жерлегенде сол Қарабаудың адамы жерледі. Сол бір тұқымшылық жұмысты сол жұмыс істеді. Тұқымшы деген өте жауапты, білімді адам болу керек. Сол сияқты әзір сондай семеноводтар жоқ, ары қарай дамытып кететін. Мына аудандарға, қай аудандарда қандай сорттарды егу ұсынысын беріп отырмын. Жаңа ұсынысты тарқатып бердім қолдарыңызға.
Суарылмалы жерге қандай сорттарды егу керек, оны да сіздердің қолдарыңызға тарқатып бердім. Күздік бидай, арпа, жаңағы бұл жерде негізінен дәнді дақылдарды бердік. Ал енді бізде өсетін арпа, күздік бидайдан басқа мақсары қазіргі кезде. Мақсары тек біздің отандық сорт. Ол мына Красный водопадта шығарған Ақмай, Нұрлан, Ирқас қазіргі кезде мынау кездің құдай-ау. Ника 80 сорты қазіргі кезде былтырдан бастап шаруалар еге бастады. Өнімділігі жақсы, жаман емес. Келесі слайд. Ал мына тұқым өндірудің ұсынылған жүйесі ғылыми зерттеу мекемелерінде. Ал егіс көлемі 250-300 гектар болу керек. Бұл ғылыми зерттеу институттары мекемелері осыған жақын ұстап отырмыз. Тұқым өндіру көлемі де осыған жақын 150-200 тонна. Ал элиталы тұқым өндіру егіс көлемі 7-7,5 мың гектар болу керек, мен есептедім. Гуляев деген үлкен ғалым бар. Сол кісінің кітабында жазылған. Әр өндірісте 3% элиталы тұқыммен егілу керек. А бізде оған жетпейді жігіттер. Әзір оны мен көрсетем сіздерге. Әр жылы тұқымды 6.000 тоннадан кем екпеуіміз керек. Себебі біздегі егіс көлемі күздік бидайдың 180-200 мың гектардың айланасында. Қағаны жаздық бидай бір 230-240 мың, кей жылдар 250 мың гектар егіп қалуымыз мүмкін. Сонда осындай тұқым өндіру. Мамандандырылған арнайы тұқым өндіретін шаруашылықтарда, өндірістік кооперативте, жауапкершілігі шектеулі серіктестікте біз өндіруіміз керек тұқымды 35-40 мың тонна жылына. Ал енді ол тұқымдарды алып барып тауар өндіруші әр фермерге тарқатуымыз керек. Сонда екінші, төртінші репродукцияға шейін еккенімізде 210-235 мың облысты таза тұқыммен қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз бар екен. Мынаны өзім есептеп шықтым, жігіттер. Осыны қалыптастыруға мүмкіндік бар. Қазіргі кезде келесі слайд. Ұсынылған сорттарды, аудандастырылған сорттарды, бұның бәрін бұл ғылыми мекемеден бастап арнайы тұқым шаруашылығында өндіруіміз керек. Келесі слайд. Енді қарап отырыңыздар. Бізде қазір оңтүстік Түркістан облысында өңірде Сапа 2002, мына Бадамның жігіттері келіп отыр. Қарабау, Сөнекейін бар, мына Красный водопадпен біздер. Сөнекейін осы 5 шал шаруашылығы өндіріп отқан тұқым. Осы шаруашылықтағы өндіретін тұқымның көлемі бізге керегін қараңыздаршы. 6,2-6,5 мың тонна өндіруіміз керек. Қазіргі кезде осы 1.800-2.200 тоннадан артық өндіре алмай отырмыз. Бұлайша айтқанда 30% өндіріп жатырмыз ағайын. Қағаның бәрі бір-бірінен құда жек жатынан ауысып тұқымды алып жатыр да солай егіп жатыр. Қаяқтан біз өнім болады, қаяқтан біздің өніміміздің сапасы болады. Қарабауды жаңа мысалға келтірдім. Қай шаруашылыққа барсаң да осындай жағдай. Осыны қайтадан қолға алмасақ, мен осы неден кейін облыс әкіміне әрдайы хат жазып алдына кіретін ниетім бар. Сөйтіп облыста қалай да біз осыны қайтадан, әсіресе мына тау бөктеріндегі аймақтарда тұқым өндіру жүйесін қалыптастырсақ, біз сөз жоқ өнімділікті арттырамыз. Мақсары дақылы бұл қазіргі кезде нарықтық сұранысқа ие болды. Бір жылдары 120 мың гектарға егілді мақсары. Биылғы жылы 85 мың гектар деп отырмыз. Мақсары биыл өніміз жаман емес. Мақсарды ектік, еккеннен кейін оның технологиясында аса дұрыс ұстамай отырмыз. Ол құрғақшылыққа төзімді дейміз, ешқандай тыңайтқыш бермейміз. Дегенмен мақсары былтырғы жылда әйтеуір аздық атты 3-4 центнер болса да берді. Биылғы жылы мақсардың өнімі көбейіп кетіп еді, зиянкес пайда болды. Оны әзір естіп жатсыңдар. Арпа бидай ас екен деген шатты жатып жатыр. Соққы пайда болған,
Сонекейін әлгі мақсарының кіші біз тұмсығы, үлкен біз тұмсығы, сорғыштары, биттері барлығы түгел қазіргі кезде жаппай. Сонекейін қазіргі кезде мына луговой мотылек деген. Ол егер 3 күн байқамасаңыз мақсарын, 3 күнде бір поляны тамам қылады. Шегірткеңден де жаман. Сол пайда болып деп жатыр. Мына шатты арпа бидаясы. Сондықтан күнде барып байқап тұрыңыздар ағайындар. Мына шаруашылықтар, мынау Сарыағашта Дарбаза, Сайрамда Навайы, Төлебида Атамекен нан, Қазығұрт бірлік, жаңа Қазығұрттан келді ғой деген бір азамат. Бәйдібектен Түйетас, Бәйтен, Елнұр, Атамекен Сарқырама, Ордабасыдан Бадам. Осы шаруашылықтарда мақсары тұқымын өндіруге әбден мүмкіндік бар. Ал енді жоңышқаны қайда? Міне Сайрам ауданынан Навайын алдық. Сарыағаштан Краснозапад, ол кісілер айланысып жатыр, сорт бар басқа. Қазығұрттан Қарабау мен Сапа 2002 қалды. Ал енді мына Үшбастауды жақын осы қосуға болады, мен ойлауымша. Айқожаны мен енді арғарай тағы Сәке өзіңізбен отырып, барлығын жүйелеп, қалыптастырып, облыста қалай осыны келтіреміз? И соны қалай механизмді келтіреміз осылардың? Осымен Төлебиде, Қазығұрт бірлік, Түлкібаста 5 жал, Өсшер, Бәйдібекте Түйетас, Бәйтен, Ордабасыда Бадам. Барлығы 4 элиталы тұқым шаруашылығы, 10 мамандандырылған жаңағы тұқым шаруашылығы. Мұны біз көбейтуіміз керек ағайын. Мен ойлаймын 30-33 арнайы тұқым өндіретін шаруашылық болу керек. Сол тізбемен өндіргенде ғана біз өнімділікті қалыпқа келтіреміз. Мына дақылдарда біздердегі егілетін осы мен өндіріске ұсынылған сорттарын жазып қойдым жігіттер. Мұны сіздердің нелеріңізге де жіберуге болады. Содан кейін енді облыс сельхоз управлениеге берем. Содан кейін барып жаңағы мен рекомендация тарқатып бердім қолдарыңызға. Оның ішінде де соның бәрі осы айтылған әңгіме өте толық жазылған. Ал енді соңғы кезде мал азық дақылдарынан мен айтқан болар едім, 1 жылдық, 2 жылдық, әсіресе бүркемелі дақыл есебінде мына судан шөбімен, тау бөктерінде мақсарымен осы 5 жалда мақсарымен жоңышқаны бүркемелі дақыл есебінде өсіріп жатыр. Өте жақсы нәтиже. Оны бүгін де көруге болады. Енді мен сіздерге айтатым айналайын ағайындар. Мына тұқыммен айланысатын шаруалар, оны былайша айтқанда көздің қарағышығындай сол тұқымды сақтау керек. Қазіргі кезде мен білем, бұрынғыдай толық тізбесі, тұқымды тазалау тізбесі жүріп жатыр деп айта алмаймын. Жаңағы аталған шаруашылықтардың өзінде де ол жігіттер отыр ғой, бәріміздің де ішіміз білет қандай жағдай екен. Соны біз қалайда қалыпқа келтіруіміз керек. Мен соның үшін осы жерде осы семинарды тұқым шаруашылығына әдейі шақырдым, қолға алдым. Мынау енді күшім жеткенше 80-ге шейін мына біздің жаңадан келді зам директор Мұхат тұрыңыз көріңізден. Мұхтар Аширбаев деген ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, жас жігіт бізге қарағанда. Осы жігіт ары қарай дамытады ғой деген ойдамын. Біздің семинардың бағдарламасы бойынша кофебректен кейін поляны барып көреміз. Осы 5 жал өндіріс кооперативтің. Одан кейін бұл жерге келіп анкета болады и сертификат табыстаймыз. Оның секретарлары шапканы бұлай шляпы ғой ол кезде. Лақтырып жібереді ғой. 20-30 метрге. Егер сол жерге түспесен, бүйтіп қалқып өтіп, тегізім бетіндер бар, бүйтіп тұрып қасады ке, өнім болады дейді. Құрметті шаруалар, біздер мынау Түлкібас ауданы 5 жал өндірістік кооперативінің егістік тарабында тұрмыз. Мына алдарыңызда байқағандарыңыздай күздік бидай, тәлімі жерде өсірілген. Ең бастысы
мынау ғылыми негізделген агротехнологиялық жүйеге байланысты барлық іс-шаралар жүргізілген. Күздік бидайдың байқап отырсыздар, қазіргі кезде былайша айтқанда қамырланып толық пісу фазасына өткен кезі. Толық пісу фазасы тағы бір аптаның ішінде комбайнмен ора беруге дән қатайып уже пісіп қалды. Ең бастысы күздің күні мұны тікелей егілген нөлдік технологиямен том деген ресейский жаңағы дән сепкішпен. Бұл ең бір қасиеті сол кезде бір мезетте дән себумен қатар фосфор тыңайтқышын берген. Фосфор тыңайтқышы әр гектарына 30 килограмм әсер етуші зат есебінде берілген. Бір мезетте себу кезінде. Күз айларындағы вегетациялық период 35-45 күнге созылған. Ал енді көктем айында түптену фазасында әр гектарына 150 килограмм физикалық салмақта болмасам 50 килограмм әсер етуші зат есебінде азот тыңайтқышпен тыңайтып, егістікті гербицидтер мен арамшөптерден қорғап, гербицид қолданып, негізінен бұл жерде диален супер, сөнекең қарақылтыққа байланысты ластик топ гербицидтерін қолданып, нәтижесінде қараңыздар, поле тап-таза, керемет тұр, белуардан бидай келіп тұр. Мен айтқан болар едім, қазіргі шамамен өз жерде 30-32 центнерден өнім алады ғой деген пікірдемін. Ең бастысы бұл шаруашылықта 5 жыл ауыспалы егіс жүйесін дұрыс ұстап келе жатыр. Жоңышқаны егеді. Жоңышқанан шөпке екінші орымын көп жағдайда қалдырып, тұқым өндіру жүйесі қалыптасқан. Жоңышқаның красивый запад скороспелая сортының жаңағы репродукциялы тұқымын өндіріп жатқан бірден бір шаруашылық. Облыс көлемінде тарқатып атқан. Содан кейін бұл шаруашылықта ең бастысы жоңышқаны бүркемелі дақыл есебінде мақсарымен қоса егіп, қазіргі кезде үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Мақсардан биылғы жылы ойлаймын, орта есеппен 17-18 центнерден әр гектардан өнім алатын шығар. Мүмкін одан да жоғары болуы. Жағдайы жалпы бұл шаруашылықтағы барлық осы ата аталған дақылдардың жағдайы өте жақсы. Биылғы жылы орта есеппен бидайды 25-27 центнерден, ал енді мақсарыны сол 17-18, мүмкін одан да жоғары болар деп ойлаймын. Таза мақсарыдан оруға мүмкіндігі бар. Ал енді жоңышқаның шөбінен 50-52 центнер, ал екінші орымынан 1,5-2 центнердің арасында жоңышқа тұқымын алады қой деген пікірдемін. От шаруаларға айтарым, айналайындар, ғылыми негізделген жүйеде ауыспалы егіс ұстасаңыздар, технология ұстасаңыздар, бұл шаруашылық соңғы кезде мынау үнемді технологияны, қор үнемдеу технологиясын пайдаланып келеді. Және бұл шаруашылық жаңағы нөлдік технологияға өтуге толық мүмкіндігі бар. Қырмандарыңыз астыққа толсын. Мынау жер ана жылдан жылға өнімділігін арттырып, құнарлығын жақсарта түссін деген тілек айтқым келеді. Табысты болыңыздар, құрметті шаруалар. Рахмет, рахмет. Жосеке енді бұл 5 жыл бидайдан тұқымын өндіреді, жоңышқаны тұқымын өндіреді, мақсарын тұқымын. Бидайдың бірінші, екінші репродукциясын, ал енді жоңышқадан жаңағы оданда жаңағы элита тұқымын өндіреді, ал енді мынау мақсарыдан оданда бірінші, екінші репродукциясын өндіреді. Ал құрметті семинар қатысушылар, міне қазір алқапты бар көріп келдік.
жағдайына Досеке өзіңіз таныстырдыңыз, көрдіңіз жаңағы біздің тұқым шаруашылығында болып жатқан кедергілер, оның қалай тығырықтан шығу жолдарын бірқатар осы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге өз пікірлеріңізді айттыңыз. Енді ойлаймыз осы берген бағыт біздің Қазақстандың жаңағы азық түлікке болған қауіпсіздігіне одан ары қарай жақсы нығайтады. Халықтың дастарханы біздің мол өнімдерге тола болады. Міне диқандар, сіздерге айтатын дегенім, Құда қаласа қан балаңыз толық болсын. Құда қаласа тапқан табыстарыңыз тек қана бала шағаға, біздің елімізге жұмсалсын, жақсылыққа. Енді осы семинар теориялық және практика бөлімі өткендігі туралы біздерде сертификаттар бар. Сертификаттан бір мәтін оқып жіберсем, сертификат Әзберген Сейтжан Бекмұратовқа тұқым шаруашылығы бағыты бойынша Түркістан облысы жағдайында тұқым шаруашылығын жай-күйі мен дамытудың келешегі атты семинардың теориялық және практикалық курсын оқығанын растайды. Оңтүстік Қазақстан, оңтүстік батыс мал және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының басқарма төрағасы Сұлтанханов. Келесі Айдарханұлы Олжас дейді. Осына сертификатымен табысталады. Ережепов Самат Қыдырбайұлы. Тілеуов Әсет Балтабайұлы. Тілеулес. Әбілдаев Медет Қаныбекұлы.